life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, was even getting high. These niggas got me toast and shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the bins, burning rubber. The money is mandatory, the hoes is for stress. Swimming the lifestyle, you cook at the boom. Сағыныш аға, Алтынай, Жансая әпке төртеуіміз Талдықорғанды аралап, тамаша жерлерін көрсек екен. Бір күнімізді бірге өткізіп, тамаша тәтті естелік қалса ғой. Мақұл. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлем, сәлем. Жұпаныш қайда? Жұпаныш болуымыз. Ана, сабақта сап ұйықта қалды ғой, Тима? Иә. Өзіңіз өзіңіз болыңыз. Рахмет. Жұпаныш. Ал. Сиқырлы сандыққа арманын жазып қалдырған Жұпаныш деген сен ғой? Иә. Сіз мен түсіме кірген апайсыз ба? Мүмкін. Сенің хатыңды оқып, өзіңмен әңгімелесіп, сұхбаттасқым келіп тұрмын. Иә. Әңгімелесеміз? Иә. Жұманыш, енді өзің туралы айтып берші. Қай мектепте оқисың? Қанша сыныпта оқисың? Жалпы толық аты жөнің, не нәрсеге қызығасың, хоббиің туралы айтып берші. Мен Әрқалы Жұбаныш. Мен 16-шы мектепте оқимын. Менің хоббиім штангамен заниматься ету. Қазақ тілін пәнін жақсы көрем. Өткен хабарымыздың кейіпкері Эдуард естеріңізде болар. Сол Эдуардпен жүрген сүрлім барысында тағы бір талантты баланы көріп, қуанып қалған едік. Ол бізді қазақтың мақал мәтелдерін жатқайтып таң қалдырған болатын. Сәті түсіп міне балақаймен тағы кездестік. Сиқырлы сандыққа салынған көп хаттың ішінен дәл сол көзімізге түскен балдырғанның жазғанын таңдап алғанымыз қызық. Жаратқанның қалауы болар. Бұл жолы осы Жұбаныш есімді балақайдың арманын орындау бұйырып тұр екен. Айналайын балаларды қорғау үйінде кейіпкеріміз жалғыз емес. Олар 5 ағайынды. Үлкені Қуаныш, ол оқуын бітіріп жұмыс істеп жүр. Ал Сағыныш есімді ағасы қаламыздағы университеттің бірінде білім алады. Алтынай әпкесі өзі оқып жүрген нөмірі 16-шы мектепте 11-ші сыныпта оқиды. Биыл бітіруші түлек. Ал Жансая болса 7-ші сыныпқа көшкен. Озат оқушы. Ерғали Жұбаныш 6 жасынан бастап осы осы жерде тәрбиеленіп жатыр, осы мерей отбасында. Енді Жұбаныш туралы айтсам, Жұбаныш енді қарапайым бала. Осы жерде бауырлары бар, бауыры болды, екі бауыры осы отбасында тәрбиеленді, әпкелері бар. Енді балаларменен жақсы тіл табысады, өте мейірімді бала. Біздің тобымызға жаңағы осы мерей отбасына Әліхан деген кішкентей бала келген, әрқашында сол Әліханға қолындағы затын беріп, өзінің мейірімділігін көрсетіп, жаңағы ағалық несін көрсетіп жатады. Бұрын біздің топта ең кішкентей Жұбаныш болатын, қазір енді Әліхан. Енді өзінің үлкенін сезініп, Әліханға жаңағы қамқорлығын көрсетіп жатады. Жұбаныш, енді бұл сенің бөлмең ғой? Иә. Осы жерде бос уақыттарыңды қайтып өткізесіңдер, не істейсіңдер күні бойы? Біз мына жақта телевизор көреміз. Жаңалықтар көреміз. Және де біз мына жақта оқимыз, сабақ оқимыз.
İyi, sabahka varamız. Oynaysınlar mı? Yani oynayımız, iyi kitaplar okuyumuz. Жубаныш, енді сен осында өзіңмен бірге екі әпкем бар деп айттың, иә? Аха. Олар қазір қай жерде? Олар үйінде сабақ орнында отыр. Танысамыз ба? Иә. Жүр, бөлмесін көрсетші маған, иә? Кеттік. Қалай қарай барамыз? Қалдарың қалай? Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Жақсы. Мен енді Жұбаныштың әпкелері осы бөлмеде отырады дегеннен кейін осы жерге келіп отырым. Алтынай, Жансая. Бірінен бір өткен хас сұлулар екен, иә? Мен енді өздеріммен танысқым келіп отыр. Менің есімім Гүлнұр. Жетісу телеарнасына менің арманым деген хабарды жүргіземін. Енді сендермен толығырақ танысқым келіп тұр. Ана жерге барып отырып сұхбаттасақ. Сезіндер ма? Иә. Сезіндер. Бөлмелерің қандай әдемі? Құлпыртып қойыпсыңдар. Нан бәрін өздерің жасадыңдар ма? Иә, қыздар қолдарын шыққан. Шебер екен қолдарын. Жинақлық, әдемілік қызға қашан да жарасады. Бөлмеге кірген бетте қос бұрымын өріп, сіңілісімен сабақ оқып отырған Алтынай бірден көзге түсті. Білімге құштар, ізденуден жалықпайды. Түрлі үйірмеге қатысады. Ал Жансая тіпті ерекше жан. Жанарындағы жалын жас қызды жетістікке жетелері сөзсіз. Ал тәрбиеші қыздар қылықты, әрі ісіне жауапкершілікпен қарайды деп мақтанышпен айтты. Әпкелі сіңілі біздің топта тәрбиеленетін Мерқали Алтынай мен Мерқали Жансая үйімізде 2013 жылдан бастап тәрбиеленеді. Қыздар өте тәрбиелі. Сондай биязы, жауапкершіліктері мол, құпты қыздар десем болады. Алтынайға келсек, Алтынай оқу үздігі, мектептегі пән олимпиадасы, мектепшілік олимпиадаларының жүлдегері, сабағына өте ден қойып, сондай жауапкершілікпен оқып, сабағына дайындалады. Балалар өте бауырмал бірін-біріне. Жансайға келетін болсақ, Жансая өте алғыр, сондай өте зерек бала, жан жақты, үйімізде болсын, мектепте болсын өтілетін іс-шараларға белсене қатысып, әрдайым жүлделі орындар алып отырады. Оның ішінде атап айтсақ, осы үйімізде өтілген ондай Қазақстан сен біздің балаларымыз деген республикалық эссе байқауының жеңімпазы. Тағы да Қазақстан мен алтын бесігім деген республикалық би байқауының жүлдегері. Жалпы енді айтыңдаршы, не нәрсеге қызығасыңдар? Жалпы хобби деген болады ғой өзі. Не нәрсеге қызығасыңдар? Мен әнге қызығамын, вокал үйірмесіне қатысам, кітап оқығанды ұнатам. Және де өзімнің жасап қойған списігім бар. Ол қандай список? Кітап оқыған, оқып біткен кітабымды жазамын. Ал қазір тізімде қанша кітап оқыған саны бар? 7 кітап бар. До конца оқылған және оқылмаған кітаптар да бар. Аха, 7 кітап әзір, иә? Енді жазып қойған тізімін, қойын дәптерін толып кетсін дегің келіп тұр, иә? Енді вокал деп қалдың, яғни әнге қатты қызығатындығың бар екен. Бір ән орындап берші. Сенің бір қоңыр дауысыңды естіп, бір тыңдағым келіп тұр. Қандай орын шығарма орындайсың? Арыс жағасында. Өзіңмен арыстым, бойымда таныстым. Жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың сен. Жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың сен. Жаз еді күлкінде, қайдасың бұл күнде, сені іздеп арманым.
шарладым. Күчтү, тамаша орундал. Сендерге ұнады ма? Е. Ал енді Жансая, сен айтшы, сен қандай нәрсеге қызығасың? Мен би, вокал және домбыра үйірмесіне қатысам. Сен де вокалға барасың. Сен де биге барасың және домбыра үйірмесі деп қойдым. Сонда күй орындайсың ба? Әлде ән шырқайсың ба? Дәстүрлі. Күй орындаймын. Мына тұрған домбыра сенікі ме? Мен. Онда мен саған алып беріп демеп жіберейін. Өзің бір күмбірлетіп күйді төгіп-төгіп жіберші. Кенеске кеттік. Қанша күй білесің? Сенің осы күйден, домбыра үйірмесінен беретін апайың ба, ағайың ба? Қанша рет өтесіңдер сабақты? Айта қойшы. Сабақты бір күнде өтеміз. Аптасына бір рет. Аптасына бір рет. Оны қайталаймыз. Сон шығарған бір күй, ол осы кеңес күй. Ал болашақта тағы көп деген күйлер үйренем деген ойдамын. Тамаша. Енді қыздардың өнерге ғашық болғаны, өнермен айналысқаны ол өте керемет қой. Ал енді ортамызда бауырларың отыр, иә? Жұбаныш. Жұбаныш. Сен не нәрсеге қызығасың, айтшы? Спорт. Спорт? Спорттың қай түріне? Штанга. Штанга? Ауыр атлетика. Айналайын балалар үйінде, яғни ауыр атлетикадан арнайы үйірме бар, иә? Аха. Енді олай болса сол үйірмеге барып, енді қазір мына жерде көтеретін штанга жоқ. Иә? Енді екі жағына екі әпкенді көтеріп алмасаң, енді білмеймін енді. Әзірге сенің шамаң жетпейтін сияқты, жетем әлде. Не? Онда олай болса, қазір үйірмеге барайық, иә? Ішкен асын жерге қояды. Әсіресе ауыр атлетиканы ерекше жақсы көреді. Балақайдың бағына қарай балалар үйінде осы спортқа арналған бөлме бар екен. Бапкері де мықты. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Әлихан Хамидұлы мен Қазақстан Республикасының спорт шебері әрі қызы Руслана. Шәкірттері төккен терді ақтап, төрден орын алып жүр. 20 спорт шебері мен 2 әлем чемпионы дәл осы балалар үйіндегі үйірмеде жаттыққан. Осындай білікті ұстаздан тәлім алып жүрген Жұбанышта жүлдеден құралақан емес. Облыстық сайыста қола жүлдені қанжығасына байлапты. Бұл тек бастамасы боларына сенеміз. Менің секциямда Мерғали Жұбаныш сияқты таланты балалар шынығады. Ол өте мықты бала, қабілетті өзге балалар сияқты арасында еркелеп алады. Бірақ оған қарамай тәртіпке бағынып, қателіктермен жұмыс жасай алады. Сол себепті оның менің шәкіртім болғанына қуанамын. Болашақта үлкен жетістіктер мен табысқа жететініне сенемін.
қымбатты көрермен, сиқырлы сандыққа салынған хатта жазылғандай Жұбаныш өзінің әпкесі Алтынай, жансаямен бірге осы Жетісу университетінде оқитын ағасымен кездескісі келді. Қазір бауырмал бауырлардың бір-бірімен жүздесіп, сөйлесіп отырғанына қарап қуанады екенсің. Олай болса, қастарына барайық. Бір-біріңді сағынып қалыпсыңдар ма? Иә. Әңгімелерің таусылмай жатқан шығар? Иә. Сағыныш оқу қалай? Аман есен жақсы. Енді қарындастарыммен, бауырыммен кездесіп жатырсың. Бір күнді бірге өткізуге мүмкіндік болады ғой? Иә, әрине. Тамаша мүмкіндік. Олай болса, кеттік па? Кеттік. Енді олар жасын білу үшін қазіргі жылдан 2000 датсай саласын. Мен мысалы 97 жылым. Мен жасын білу үшін ой, ана вышмақты бітіру керек. Ты такой смешной. Енді балалар бүгінгі күндерін өздеріне ұнады ма? Қалай өтті? Иә, өте қатты ұнады. Өте қатты ұнады. Әсіресе сізге алғысымызды айтамыз. Осылай ұйымдастырғандарыңыз үшін алғыс білдіремін.
нақты маған келетін болсақ, каруселде жаңа қарындасыммен бірге отырып, жаңа қаланы көріп, сол сәт өте қатты есе алатын сәттердің бірі болды. Алтынай, саған? Маған осы төртеміз бір-бірімізбен әңгімелескеніміз, қалжыңдасқанымыз бәрі. Жансай, саған ше? Кинода отырып, күліп, күшті әсер алғанымыз. Ал Жұбаныш, саған? Бокс ұнады. Араларында Жұбаныш қана жақсы тұрған, негізі? Негізі қаламыздың қай жері болмасын, өте әдемі ғой. Дұрыс айтасыңдар. Енді бүгінгі балаларды сыртқа алып шығып, демалтып, қуантқан үшін дәуремізге алғысымызды білдіреміз. Сендердің қуанғандарын көріп, біз де қуанып жатырмыз. Қымбатты көрермен, келесі хабарда тағы бір бүлдіршіннің арман жолын орындау жолында жүздескенше. Аман, сау болыңыз. Ары қарай барамыз ба? Мына жақта не бар? Мен білмейді екенмін.